мен барған конкурс бұл Шамғон Қажығалиев деген енді кезіндегі Ахмет Жұбановтан кейін енді ең бірінші осы оркестр Қазақстан жалпы жерінде бірінші оркестр құрған осы Ахмет атамыз болса, кейіннен сол кісінің жолын жалғастырып, осы 52 жылдан бастап осы оркестр болғанда сол Құрманғазы атындағы қазіргі үлкен академиялық оркестр, сол оркестрге басшылық жасаған, сол оркестрмен дирижерлік жасаған Шамғон Қажығалиев деген бір ұлы тұлғамыз. Осы Батыс Қазақстан өлкесінің тумасы. Биыл енді сол кісінің осы 90 жылдық мерейтойына орай сол Батыс Қазақстан әкімдігі және облыстық мәдениет басқармасы және сол Дәулеткерей атындағы Ғарифолла Құрманғалиев атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің ұйымдастырылуымен осы үлкен деңгейдегі байқау болып өтті. Биылғы жыл енді үшінші байқау, жалпы ең біріншісі 2002 жылы өткізілген болатын, өткізіліпті. Одан кейін 2012 жылы және биыл мен осы араға 5 жыл салып, биыл өткізіліп отыр. Байқаудың өткізіліп жатқан дирижерлар үшін, жалпы өнер адамдар үшін бір үлкен әсері болады. Өйткені бұл жерде тек қана жаңағы сол барып көріп келу емес, сонымен қатар тәжірибе алмасу және де өзіңді бір басқа қырынан көру, байқау деген сияқты. Сондықтан енді өте үлкен енді бір қалай айтсақ болады, енді жол үлкен деп ойлаймын. Жалпы енді жалпы осы өнерпаздар үшін, жалпы енді болашақ дирижерлар үшін, қазіргі дирижерлар үшін үлкен сондай бір әсер бар. Қазір осы Қазақстан бойынша бұл дирижер мамандығы деген өзі ұғымның өзі соңғы кезде қалыптасып, осы мамандыққа оқитын жаңағы балалар, жас өнерпаздар, құлшыныстары көбейіп келе жатыр. Енді осы соңғы енді бір 5 жылдықтың ішінде, 10 жылдықтың ішінде біраз осы кәсіби осы дирижерлыққа оқыған, осы білім алған жалпы жастар қазір өсіп келе жатыр. Мен жалпы өзім айтсам, мысалы үшін мен бұл дирижерлыққа шынымды айтайын, мысалы үшін ондай кәсіби білікті мамандан жаңағы оқу алған жоқпын. Мен мысалы үшін оркестрдің құрамындағы болдық, одан кейіннен осы оркестрдің ары қарай жолын жалғастыру керек болды. Содан кейін осы 2010 жылы оркестрдің осы дирижерлік қызметіне келіп, көркемдік жетекші ретінде және дирижер ретінде қызмет атқардым. Жалпы енді байқаудың деңгейі үлкен жоғары деңгейде болды. Мынау Қазақстанның енді әр облыстарынан, енді барлық облыс болмаса да, енді мынау оңтүстік Қазақстан бар, Алматы облысы, Маңғыстау облысы, және сол Батыс Қазақстаннан, осы біз солтүстік Қазақстаннан жалпы 9 үміткер қатыстық. Енді бұл байқауға қазіргі таңдағы осы мынау дирижерлардың енді ең ақсақалы деп айтсақ болатын шығар, Айтқали Жайымов осы комиссияның төрағасы болды. Сонымен қатар Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жалғасбек Бегендіков, қазіргі мынау Құрманғазы атындағы осы академиялық мемлекеттік қазақ ұлт аспаптар оркестрінің бас дирижері Арман Жүдебаев және мынау Маңғыстау облысындағы Абыл Тарақұлы атындағы қазақ халық аспаптар оркестрінің бас дирижері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Рахат Мадреев және сол Дәулеткерей атындағы оркестрдің бас дирижері Еркін Нұрымбетов есімді азаматтар осы байқауға қазылық жасап, өздерінің ақыл кеңестерін беріп, жалпы енді осы қатысқан өнерпаздардың өнерлерін бағалап, өздерінің ойларын шығарды деп ойлаймын. Бұл жерде біріншіден мен ойлаймын, тәжірибе ең бірінші рөл атқарды. Өйткені енді ол жердегі оркестрде, енді мен сол жердегі оркестрмен жұмыс жасадым. Жалпы енді менің осы жердегі оркестрмен құрамы жөнінен жалпы енді мынау әртістер сапынан қарағанда барлық енді сәйкес келеді екен. Сондықтан да мен үшін көп ондай қиындық туғызған жоқ, жалпы өзім үшін. Бұл жерде ең бірінші мен ойлаймын, бұл жерде тәжірибе жеңді деп ойлаймын. Енді өзімнің бар білгенімді осы 7 жыл ішіндегі, мысалы үшін қазір мен оркестрде осы басқарып кеткенім 7 жыл болды. Соның ішіндегі өзімнің алған осы тәжірибемді, өзімнің бір жинаған
білімімді сол жерде көрсетуге тырыстым. Сондықтан енді бәрі де жақсы. Ол жерде біреу кем, біреу болмаса төмен деп айтуға болмайды. Енді қазақ айтады ғой, бақ шаба ма, бап шаба ма дейді. Сондықтан да ол жерде бәрі де сол әділ түрде сол көрерменнің көз алдында шешілді. Сондықтан да ешқандай жаңағы білмеймін, енді реніш болмаса басқандай дүние болған жоқ деп ойлаймын. Жалпы енді қатысқан өнерпаздардың барлығы да сондай талантты, барлығы да өздерінің мамандары, әрине жастар, әлі оларға тәжірибе жетіспеген шығар, мүмкін кейбір жерде қобалжу болған шығар. Сондықтан енді жалпы мен соларға қарап кейде өзіме де керек дүние алдым. Дегенмен де қанша мысалы тәжірибе болса да солардың жаңа жұмыс жасаған жақтарына қарап, болмаса кейбір тіпті адамның сөйлеу мәнері де әртүрлі болып тұрады. Сондықтан да енді соларға қарап мен өзіме біраз енді тәжірибе жинап қайттым деп айтсам болады. Бірінші кезеңде біз 5 шығарма алып бардық. 5 шығарманың ішінде бір шығарма осы Қазақстан композиторларының шығармасы, бұл өзімнің жаңа қалауым бойынша жібердім. Екінші шығарма бұл оркестрға арнап өңдеп түсірілген шығарма болу керек. Оны да мысалы үшін өзімнің түсірген, өзімнің дайындаған шығармамды жібердім оркестрға. Одан кейін мынау билет суыру бойынша 2 шығарма келді. Ол енді біреуі шетел, біреуі жаңағы осы Шамон Қажығалиевтің оркестрға лайықтап түсірген шетел шығармалары. Екіншісі тағы да бір шығарма, ол жеке орындаушымен Қазақстан композиторының шығармасы. Және де сол Қазақстан композиторының жаңағы шертпе немесе төкпе күймен жұмыс жасау болды. Сол 5 шығарма бірінші кезеңде жаңағы билет суыру бойынша 2 шығарма, қалған 3 шығарманы өзімнің жаңағы жіберген болдым. Екінші кезеңде тағы да сол билет суыру бойынша жеке әншімен жұмыс жасау керек болды. Соны көрсеттік. Одан кейін міндетті түрдегі шығарма болды. Және де сол тағы да 2 шығарма, ол өзімнің жаңағы жіберген сол конкурсқа қатыстыратын шығармаларым. Ол шетел шығармасы және Қазақстан композиторының шығармасы. Сондай жалпы талаптары сондай болды. Дәулеткер атындағы сол ұлттық оркестріне әрине көптен көп рахмет. Үлкен жұмыс жасалған. Енді ол расында да өзің айтпақшы, әр қатысушының өзінің алып келген, мысалы үшін 19 қатысушы болса, соның жаңағы 20 шығармасы бар алып келген мысалы үшін да. Және де одан басқа қаншама шығарма бар. Сондықтан да оркестр үлкен жұмыс жасаған біріншіден. Екіншіден әрине ол жерде жаңағы билетті біз алдық. Сол жерде жаңа жұмыс жасап берілетін уақыт бізде 6 сағат қана. Ең ұзақ кеткенде 6 сағат, болмаса 20 минут қана уақыт беріледі. Сол өзі байқаудың талабы сондай. Сондықтан сол 20 минуттың ішінде біз сол жаңағы 5 шығарманы істеп оркестрмен жасап үлгеруіміз керек. Ол енді әркімнің әртүрлі жаңағы ойы, пікірі болуы мүмкін. Әр адамның өзінің бір жаңағы көзқарасы болуы мүмкін. Сондықтан да енді ол жерде енді оркестр сондай бір шыдамдылықпен, сондай бір сабырлықпен бәрімізді қарсы алып, жалпы енді өз басым сол оркестрға өте ризамын. Қазан айының 27-сінде біздің енді концерттік маусымның ашылу концерті өтеді. Ол жерге енді мынау 2 оркестрдің жаңа құралым деп айттық қой. Ол жерде эстрадный симфониялық және біздің осы қазақ ұлт аспаптар оркестрі. Енді бағдарламаны биылғы жылы сол осы мынау жеке орындаушыларды, жеке болғанда соның ішінде жаңағы мынау домбыра ансамблі, қобызшылар, жеке домбырашылар, жеке жаңағы сырнайшылар, жеке әншілер шықсын деген сондай бір оймен сондай бір бағдарлама дайындап жатырмыз. Және енді біздің осы мынау облысымызда, жалпы енді республика бойынша өзі көп емес, соның ішінде осы біздің солтүстік Қазақстанда бұл біздің мынау өнер колледжі және дарынды балаларға арналған арнайы мектеп-интернаты бар осы біздің қаламызда, жалпы облысымызда. Сол жердің оқушыларын шығарып, осы сахнаға кішкентай біздің жеткіншектерімізді болашақ осы біздің өнерпаздарымыз шығарып, соларды көрсетсек, солардың өнерін шыңдасақ деген оймен соларды да осы концертке қатыстырайын деп отырмын. Және болашақта да солармен, балалармен бірге жұмыс жасап, осы сахнаға әкеліп, алғашқы мынау бір қадамдарына бір өзіміздің қолғабысымызды тигізсек деген оймен сондай бір болашақта жұмыс істесек пе деген ойдамын.
Және енді біраз тағы да мынау бағдарлар бар, өйткені тәжірибелік алмасу деген болады. Сондықтан енді бұйырса Қостанай облысының оркестрінің көркем жетекшісі Назымбек Молдахмет деген азамат, осы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, сол азаматтарды шақырып осы жаққа жеке концерттерін ұйымдастырсақ, болмаса тағы да басқа кейінгі мынау өзіміздің жоспарға кірген біраз азаматтар бар. Енді шақырып осы біздің оркестрдің өсуіне, жалпы осы өнердің өсуіне, кеңеюіне, өрісіміздің кеңеюіне сондай жағдай жасадық деген ойдамыз. Қазақ хандығының 500 жылдығы өтті. Үлкен деңгейде, республикалық деңгейде тойланып, біздің оркестр сонда барып қатыстық. Соған байланысты мынау көптеген шығармалар жазылды. Осы композиторлардың, Қазақстанның қазіргі мынау жас композиторлардың біраз шығармаларын біздер соны алып, қазір соны орындап, өзіміздің репертуарымызға кіргізіп жатырмыз. Сондықтан енді қазірдің өзінде сол кешегі мен Оралға барып келген сондағы бір енді өзімнің жинаған мүмкін жаңа қорым шығар, енді сол жақтан біраз репертуар алып келдім. Соның ішінде сол мынау жаңа айтқан сол оркестрдің көркем жетекшісі, мынау композитор Еркін Нұрымбетовтің Батыр баба ер қосай деген бір жақсы шығармасы бар екен. Алып келіп, енді оркестрге қазір қарап, сол қазір енді жұмыс үстінде. Үлгерсек енді егер ойдағыдай болып жатса, осы алдағы маусымның ашылуына орындаймыз, болмаса кейін енді орындалып жатар. Жалпы енді сондай қазіргі өзіміздің жаңа өзің айтпақшы, расында да сол рухани жаңғыру, жалпы мәдени дүниедегі барлық өзіміздің шығармаларды әкеп, осы жаққа көтеріп жазсақ деген. Және де енді тағы да бір айтып өтетін деген, кейін келесі жылы мынау енді үлкен ағалардың құлағына алтын сырға деп айтамыз ба, жалпы келесі жылы сегіздері бабамыздың 200 жылдығы келіп жатыр, 2018 жылы. Сол осыдан 3 жыл бұрын біздің республика, жалпы облысымызда осы республикалық сегіздері атындағы біз конкурс ұйымдастырған болатынбыз. Байқау емес, енді ол фестиваль болды. Келесі жылы сол оркестрларды жинап, тағы да сондай бір үлкен байқау өткізсек, осы сегіздері атамыздың дәстүрін ары қарай насихаттап, осы біздің солтүстіктің бір өнерін көтерсек, сол тұрғыда осы мынау қазір қолдау болып жатса, сол үлкен деңгейде бір байқау өткізсек пе деген жоспар бар. Өнер адамы жалпы енді қолдауды, қолпаштауды жақсы көреді ғой. Сондықтан да енді қазір мінекей өзіміздің осындай жеке өзіміздің ғимаратымыз бар. Және де мынау оркестрға осы жолы ғана мінекей осы биылғы экспоға байланысты, жалпы жалғыз менің оркестрім емес, бүкіл филармония ұжымдарының көп біразына костюмдар тігілді жаңадан. Біраз аспаптар алдық, аспаптарға қажетті дүниелер алдық. Сондықтан да енді бұл өте үлкен қолдау. Сондықтан да мен енді әрине біздің осы облыс басшылығына, жалпы біздің мәдениет басқармасына, осы филармония ұжымының басқармасына әрине көп алғыс білдіремін.